Bismillah. Assalamu alaikum армысыздар ағайын. Алдарыңызда Шибагер Жұмадан Жарқынбекұлы. Алла тағала баршаңызға бүгінгі күннің берекетін берсін. Өздеріңізге таза табиғи шөп дәрілерден дайындалған бір рецепт таныстырғым келіп отыр. Бұл бізде ем қабылдап жатқан науқастың шөп дәрілерге тапсырысы жатыр, яғни матка. Одан кейін яшник дейді, қазақшасы жаңағы анал ұрықтың бездеріндегі жылауық киста. Сол ауруларды емдеуге айналған шөп дәрілер. Бұл рецепттің құрамында қамтылған таза табиғи шөп дәрілер: желке шөп, мояу, күмбез шөп, қызыл марал шөбі, чатқал шөп, саралдың шоңық шөбі, жұлдыз жебе шөбі, пинелия шөбі, желке шөп дедік. Одан басқа ашты алқа шөбі, құрақ тамыры сынды таза табиғи шөп дәрілер қамтылған. Бұл шөп дәрілердің қасиеті ұйығанды тарату, белғамды босату, ыстықты қайтарып, уытты кетіру нәтижесінде ағзаның жаңағы иммунитеттік жүйесінің жұмысын алға ілгерілету нәтижесінде ұйыған қандарды босату, жаңағы жылауық кистадағы ұйыған сондай токсиндарды ыдырату нәтижесінде сол аурулардың құлан таза аюына себеп болады, Құдай қаласа. Ағайын, барша ем қабылдап жатқан науқастарымызға Алла тағала толық шипасын берсін. Ауырмаңыз ағайын.